Ақшамлар қайыр октябрьдан 22-сі эфирде заман Қырымве дүнияда алған хаберлерінен таныш етмеге азырымыз студияда сілеріні мен Шевкет Аматулаев сілемлайым. 267 яңы хасталанған, евел хасталанған 4 кіші вефат еткен. Ешғал етілген Қырымда COVID-19 хасталығына ұғыраған инсанларының сайысы артмаға девам ете. Ешғалжілер Юлбашсы Аксенов бір тарафтан ресторан, қавеханелерінің маскасы зәрет етмеге рұқсет берді, ләкин мектеп тәлебелері үшін күз тәтелеріні ләғу еткен. Оның фікіріне көре тәлебелер тәтелде олса, анда-мында Европ хасталығына тарқатажақ екен. Сан кедерсін мектепте олсалар, телеке олмаз. Русия тесвиқатшылары есе анда ішлеп шығарылған вакцинаны мақтап, оны бұтын дүния беклей деп айталар. Мутихаслар есе бұл вакцина телекелі олғаныны хабереті. Тәпсілетліжа, левқамызда сейретіңіз. Хастаханелер арық-марық толы. Хасталарына атты шифаханелерді ерлештірелер. Ишгалжелер акиметі яңы хасталанғанларыны қайда ерлештірмекні қыдырмақта. Кечкен күндевімінде коронавирус хасталығы да 267 инсанда белгіленген. 4 кіші вефат еткен. Невбетлерді инсанлар аз қала талашмаға. Ахмеджетнан 7 санлы хастаханесінен 7 қатлы корпусы толы. Қырым пайтақтында олған хасталарыны енді Керит, Жанкоеве деге район хастаханелеріне алып кетті. Совсем недавно был случай, когда вызвали скорую помощь, и скорая помощь приехала в Симферополь за 100 километров из Советского района. Это говорит о том, что загруженность машин скорой помощи велика, и, соответственно, это говорит о тех масштабах инфекции в Крыму. По наблюдениям, только в 7-й горбольнице на каждом этаже, как минимум в день, умирало от 3 и более человек. То есть это говорит о том, что все-таки оккупационная власть скрывает те реальные данные. Ишгалжелерінің планларына көре эпидемиядан спутник 5 құртара біле. Бұл Русия етекшісі Владимир Путин мақтанған вакцинадыр. Бұл COVID-19 хасталығына қаршы дүнияда екене вакцина. Атты қызы вакцинация япқанын айтты. Путиннің сөздеріне көре спутниктен ғайры да 2 вакцина өзерінде çalışmalar алып бара екенлер. Дүнияның ярысы бұл вакцинаны беклейдеді. Ләкин бұл вакцина вирустан да телекелі ола біледей Русия Илімлер Академиясының хадимы Александр Кудрявцев. Есть вакцины такие пептидные от ящура, которым скот колят миллиграммовыми количествами антигена. Ну, типа, если подохнет, не страшно. Главное, чтобы заразу не разносил. Но никому в здравом уме и доброй памяти не придет в голову колоть вот это людям. Оказывается, пришло. Декабрьнің башындан башла бұл антигенні тек русиялерге де келді, ишғал етілген Қырым сакинлеріне де инелемеге істейлер. Екімлер айтқанына көре, сыналмаған ве 2 айда япылған вакцина телекелі ола біле. Вакцина пройшла дослідження на хомячках, якісь попередні зовсім етапи взагалі її токсичності були перевірені, а не ефективності. І тому дійсно те, що відбувається зараз з вакциною, якщо це дійсно відбувається і її зараз почали застосовувати, це є просто експеримент, це як 3-я клінічна фаза, але без належного наукового і клінічного супроводу. Це просто міжнародний скандал. Қырым сакинлерінен кечірілген Денев невбетеки инсан ақлары бозулығы дей Украина президентінің сабық Қырым темсілжісі Борис Бабин. Ишгалжелер мечбури вакцинация кечірмеге қарар алса инсанлар махкемеге мураджат ете біледеді. Крымчане не могут быть жертвой любых биологических экспериментов. Это запрещено Римским статутом Международного уголовного суда. Если мы видим ситуацию, когда действительно принудительно привитых возникают какие-то проблемы, это основания для обращения в международные инстанции, поскольку крымчане не давали своего согласия российской власти на такие манипуляции, они защищены Женевскими конвенциями. COVID-19 хасталығы тест тарқалынуына тоқтатып оламасалар да ишгалжелер акиметі мектеп талебелері үшін күз тәтелеріні ләғу етті. Қырымнан ишгалжелер Юлбашчысы Сергей Аксеновнан фікіріне көре коронавирусны Русияден келгенлерді елде талебелер тәтелде олса, анда-бында Европ хасталықны тарқата біле деп түшіне. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Едібің 53 яңы хаста. Евел хасталынған 116 инсан вифат еткен. Кечкен күн девамында Украинада коронавирус хасталарынан сайысы да чоқлашты. Ең чоқ хаста Киев шері, Харьков и Одесса вилаетлерінде қайдетілген. Украинада жидді карантин кірсет мемеге ишандыралар. Бұны президент 4 телеканал мұхберлеріне берген интервьюсында айтты. Оның сөздеріне көре сыңырланувлар мемлекетінің иқтисадиятыны бұтынлей тоқтата біле. Унеберабер Зеленский Украинада коронавирусқа қаршы вакцина üzerinde yarım yıldan beri işler alıp barılğanını ilan etti. Şimdi vakcinаны сынай екенлер. Будь-який локдаун, він зупинить повністю економіку нашої країни. Це страшно, це небезпечно і це на сьогодні, я вважаю, неможливо і недоцільно. Місяць тому ми вважали, що при 9,5 тисячах захворілих на день ми не зможемо, і наша медицина зупиниться. Да? Не буде вистачати ліжок в інфекційних лікарнях, не буде, перш за все, вистачати медиків. І про це ніхто не говорить. Це дуже важливо. Тому що ми збільшуємо ліжки, і Степанов тут абсолютно на сьогодні правий, що сьогодні при 15 тисячах ми можемо вести локдаун, але це не про ліжка місця. Це дуже важлива річ, про яку, на жаль, засоби масової інформації чомусь не говорять чи не підкреслюють саме цей нюанс. Ми не можемо збільшити кількість лікарів. Ми їх збільшуємо через перепрофілювання, через інтернів, через навіть студентів. Але це не може бути, розумієте, безрозмірною. Саглық назерлігінде ратлық күнлері кечірілежек сайлаулардан сон хасталарынан сайысы артмамасы үшін не yapmaq керек olғанын аңлаттылар. Сайлав комиссия азалары бөліклерді дезинфекция кечіріп оданы авалатмалы. Сайлав бөлігінде есе инсанлар бірі-біріне 1,5 метрден яқын олмамақ кереклер. В нас є виборці, які підлягають самоізоляції. Це люди, які або хворіють амбулаторно, або є контактними, вони перебувають на самоізоляції. Обов'язково до 20-ї години п'ятниці, тобто завтрашнього дня, ви повинні повідомити виборчу комісію, що ви перебуваєте на самоізоляції, що ви хочете проголосувати на дому. Для цього вам треба в тому числі надати медичну довідку, яка це підтверджує. Цю медичну довідку можна взяти у свого сімейного лікаря. Элли 6 том дава материалларынан саяси мабуслер ноябрьнын 20-не кадар таныш олмалы. Ишгалчылернын махкемеси Ахмеджит ve Ахмеджит районунда кечкен сене барде тутулуп, Хизбут Тахрирге алакасы бар деп терроризмде кабатланган 25 кырым татарына дава материалларынан таныш олма муддетлерини сыңырламага девам эти. Кеченлер Ахмеджиттин сөзде Киев район махкемеси Рустем Шейхалиев, Энвер Аметов и Яшар Муидиновка дава материалларынан таныш олмак үчүн 1 ай берген еді. Адвокатының сөзлеріне көре, бұл вақыт девамында о қадар томларнен таныш олмасынан чаресі ичте жоқтыр. Чөнки ФСБ таққатчылары ич бір шарайетлер яратмай. Следователь не организовал нормальное ознакомление, у него нету стола, где бы он мог сесть и спокойно ознакомливаться, очень плохое освещение в кабинете. Также следователям не организовано прослушивание аудиозаписей. Практически в конце той недели следователям были предоставлены аудиозаписи для прослушивания. И вот ФСБ привозит одновременно около 15 человек и всего лишь 2 ноутбука и 2 наушников для прослушивания аудиозаписей. Аудиозаписи очень объемные, и их необходимо не просто прослушать, а необходимо еще и сравнить с теми стенограммами, которые составили эксперты и оперативные сотрудники ФСБ. В 7 утра они выходят из камеры, около 2-3 часов находятся в каком-то помещении, дожидаясь конвоя. После этого их доставляют в ФСБ, где-то к часам 10 они попадают в здание ФСБ и ознакомливаются до 17-18 часов. И уже в камеру они попадают ближе к 10-22 часам вечера.
И это практически каждый день, поэтому в таком ритме, конечно же, очень тяжело ознакомливаться. Ознакомление проходит уже просто формально, не вникая в уголовное дело, а просто лишь перелистывая эти тома уголовного дела. Ну, ни один этот довод, к сожалению, судом не был принят. Выматывает один раз в неделю им дают привести себя в порядок в следственном изоляторе, 6 дней в неделю их вывозят в ФСБ для ознакомления. В 5 утра встал, 10 часов, 11 часов ночи только вернулся, да, в свою камеру. Сабақ саяси мабус Владимир Балух хастаханеден чықты, ама оны енді реабилитация беклей бұны фаал. Сабақ саяси мабусынан досты Наталья Лютикова хабер етті. Кеченлері Владимир Балухнан хастаханеде чықарылған ilk ресімлері пейда олды. Ресімлерді о хастаханенан неврология бөлігінде достлары ве екімлерінің янында. Екімлерінің мәліматына көре Балухнан сағлығы эйлеше о оқи ве кроссвордлар чезе. Новий день Володя розпочне з реабілітації, підготовки до відновлення. Найближчі місяці його чекає багато вправ, професійне лікування в одній з найкращих клінік країни. І я переконана, повне одужання. Владимир Балух сентябрьнан 8-ні кечер гежесі Киевде көтекленді. Оны ағыр баш ерасы Эльве көпірчік кемігінен сынықлары иле тек сабасына тапып реанимацияға еткізділер. Октябрьнан 12-сінде оны реанимацияда нейрохирургия бөлігіне кечірділер. Сентябрьнан 19-ында сабақ саяси мабуске Киев махкемесі оңа ұжым еткен кішіге 2 айға апске алды. Прокуратура тарқатқан мәліметқа көре бұл 32 яшында олған Киев елетінен сакинадыр. О саланында işgalciler 7 кері атешкес режиміні бозған. Украина арбелері душман ұжымыне қаршы жевап бермеге мejbur олғанлар. Русия незіретінде олған женкеверлер атыжы силяве граната атыжы құланған. Украина аскерлері арасында ғайыплар жоқ. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік населеного пункту Лебединське. Ще 2 факти порушень режиму припинення вогню зафіксовано у передмісті Авдіївки, де в обідній та у вечірній час ворог застосував гранатомети різних систем. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» у вечірній час доби противник зі стрілецької зброї вів обстріл позицій об'єднаних сил поблизу населеного пункту Артема. Аби придушити вогневу активність ворога, зберегти власне життя і здоров'я, наші воїни відкрили вогонь у відповідь, що змусило противника припинити обстріл. Русия Альма-Вадис Виахьяр шерінде қанунсыз археологик қазма ішлеріні тоқтатмалы. Украинаның тышышлері назірлігі Русияге өз наразылығына білдірді. Дипломатлар тежавузжы девлетінің харекетлері халқара емде Украина қанунларына боза деп қайдетті. Сентябрь айында işgalciler Ярмадада Крым, Севастополь, Екібенгиграм тарихи археология лейхасы чірчевесінде Қырым женкі девамында иляк олған рус, френк ве инглиз аскерлерінің нашларына қыдырajak екен. Халқара қанунларға көре тежавуз девлетінен запт етілген территорияда қазма ішлері кечірілмесіне еште аққы жоқ. Відповідно до положень Конвенції про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту від 14 травня 1954 року Російська Федерація як держава-окупант повинна поважати культурні цінності, розташовані на тимчасово окупованій території України, а також вживати необхідних заходів для їх збереження. İşgalciler Қырымда систематик шекілде harbi тежавуз девамында медени дегерлер қорчаланмасы конвенциясыны бозмақта. Кеченлері олар Едіқой районында Алтын Орды ве Қырым ханлығы девіріне айт олған АЖЛ ерлешмеде қазма ішлеріні башлатты. 14-18 асырларға айт ерлешме шымдыки Новониколаевка койы янында сув боросы кешірілгені бақыт тапылған. İşgalciler тахменен 4000 квадрат метрні қазып шыққанлар тапылған орта асырға айт олған шейлеріні işgalciler қайттан кешіріп Русияге алып шықа.
Бусине Украина али оқуф юртларына ишғал етілген Қырым ве Донбастан 1,5 bin инсан оқымаға кірген. Бұл кечкен сенеге көре аман-аман уч кереге аздыр. Бұны вақтын же ишғал етілген территориялар реинтеграциясы меселелері бойынша Назир Муавина Инна Голованчук хабар етті. Оның сөздеріне көре сентябрьнан сонына қадар 1008 абитуриент Донбасс Украина ве 321 абитуриент Қырым Украина тәсіл мерkezлері ярдымынен құлланған. Абитуриентлер сайысы эксілгені коронавирус пандемиясы ве ишгалжелер мемориясың аркечевіні сыңғырлағанынен бағлы де Инна Голованчук. Украина али оқуф юртларына кірген абитуриенттерінің сайысы да чоқлаша біле, чүнки кіріш компаниясы октябрьнің 20-шіне қадар девам ете. Наші подальші кроки – збільшити кількість абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, які вступають в заклади освіти, що розташовані на контрольованих урядом України територіях, а також створити платформу для цієї амбіційної та активної молоді. Қазір олған сонки хаберімізде пыңызге қайырлы ақшамлар тілейм. Атайырден есе айрылманыз көрішкенже.